Армысындар, бастақ парат қарнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Елде науқастар саны 1295-ке жетті. Тізімнің басында Алматы тұр. Ондағы науқастар саны 380. Одан кейінгі Нұр-Сұлтан қаласында 297. Ал өңірлердің ішінде ең көп науқас Қызылорда облысында тіркелген. Онда 127 адам індетке шалдыққан. Ал ел бойынша сауығып шыққандар саны 240. Өкінішке қарай 16 науқас көз жұмды. Соңғы жағдай Шымкент қаласында тіркелді. Батыс Қазақстан облысында бүгіннен бастап қоғамдық көлік қозғалысы тоқтады. Мемлекеттік мекемелер мен өзге де жұмыс беруші жұмысшыларын қызметті көлікпен қамтуға тиіс. Ал 17 сәуірден бастап екінші деңгейлі банктер мен Қазпоштаның қызметіне шектеу қойылады. Аталған ұйымдар тағы таңғы 9-дан кешкі 4-ке дейін тек заңды тұлғаларға қызмет көрсетпек. Бірақ әлеуметтік төлемдер мен зейнетақы беру ісі кешіктірілмейді. Ал 18 сәуірден бастап азық-түлік базарлары жабылады. Мұның барлығы жүріс-тұрысты шектеп, аурудың таралуын тежеу мақсатында жасалып отыр, дейді облыс басшылығы. Банктерге арналған басты талап, қазіргі кезде несие алам дейтін жеке тұлғаларды бір жұмада, бір аптада біздер кішкене енді тоқтатып, адамдардың тағы айтып кетейін, мына халықтың жүру-тұрысын кішкене азайтқымыз келіп жатыр. Үшіншісі, ол біздің мына азық-түлік немесе жаппай көтерме базарларын карантиндік режимді енгізгеннен бері өкінішке орай базарға барамын немесе жаңа банкке барамын деп сылтаулатып адамдар көбінесе мына қалада бекер жүргендерін байқап отырмыз. Көптеген азаматтарды енді біздер жаңағы айыппұл салып салуға мәжбүр болдық. Басқа дүкендер, азық-түлік сататын дүкендер бәрі жұмысын жалғастырады. Петропавлда да төтенше жағдай талаптарын ескермей, саны азаяр емес. Көлік қозғалысы да күннен күнге артып барады. Осыған байланысты полиция қызметкерлері күн сайын рейд ұйымдастырып, қала көшелерінде қатаң тәртіп орнатпақ. Самат Қайырденұлы сабақтайды. Откуда куда направляетесь? Я по работе. Где работаете? Вы в курсе в связи с введением ЧП в стране у вас должна быть справка пропуск. Карантин енгізілгелі жеке көлікпен көшер алауға шектеу қойылды. Ал жұмысқа бару үшін анықтама мен арнайы бағыт қағазы болуы тиіс. Бұл жайлы тұрғындарға талай рет айтылып келеді. Алайда ережені елемегендер көбейген. Сондықтан тәртіп сақшылары бақылауды күшейтті. Уақыт өткен сайын карантин режимін сақтамайтындардың саны артып отыр. Өздеріңіз көріп отырғандай, облыс орталығындағы көшелердегі көлік қозғалысы нөпірі артқан. Сондықтан полиция қызметкерлері олардың әрқайсысын тоқтатып, құжаттарын тексереді. Анықтамалары жоқтарының темір тұлпарлары айыппұл тұрағына қойылады. Қауіпті індеттің таралуына жол бермес үшін Петропавл 6 аумаққа бөлінген. Әрқайсысында дүкен, дәріхана, аурухана бар. Сәйкесінше тұрғындардың да өз зоналарынан негізсіз шығуларына тыйым салынды. Бірақ бейберекет жүргендерді әлі көптеп кездестіруге болады. Живете на Астана 50. А в этом районе что делаете? Қаланың бір шетінен екінші шетіне себепсіз келген бұл азаматқа әкімшілік хаттама толтырылды. Енді материал сотқа жіберіледі. Онымен қоса полиция қызметкерлері шаһарда жалған анықтамамен жүргендерді де анықтады. 7 фактов это подделки справок. 7 жүргізуші жалған құжат жасаған, яғни базадан тексерген кезде олардың ешбір жерде жұмыс істемейтіндігі белгілі болды. Көліктері айып тұрағына қойылып, тиісті шара қолданылды. Көлік былай тұрсын, көшеде жаяу жүргіншілерді де көптеп кездестіруге болады. Тіпті бетперде кимегендер де аз емес. Народный банк. Карточку у меня проглотила, интернациональная 45, там карточка. Жалпы өңірде карантин жарияланғаннан бері 228 заң бұзушылық анықталды. Оның 154-ті себепсіз жүрген азаматтарға қатысты. 13 адам әкімшілік қамауға алынды. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Жамбыл облысында төтенше жағдай режимін бұзу дерегі тыйылмай тұр. Өңірде соңғы бір айда 250-ге тарта құқық бұзушылық тіркеліп, 20 адам қамауға алынды. 107 адамның ісі сотта қаралып, әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қазір полиция қызметкерлері жұмысты күшейткен. Аймақта 38 жерде блок бекеттер қойылып, әрқайсында 2 атты әскери жауынгерден жұмыс істеп тұр. Сондай-ақ Тараз қаласының ішінде 9 мобильді топ құрылып, автокөлік иелері мен тұрғындарға түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр.
Алайда аймақта әлі де болса заңға бағынбайтындар бар. Сондай оқиғаның бірі Шақпақ атауында болды. Шымкент қаласының тұрғыны ешбір рұқсат қағазсыз санитарлық бақылау бекетінен өтіп кеткен. Ол полицейлердің ескертуіне бағынбай, бекетті автокөлігімен жоғары жылдамдықпен кесіп өтіп қашуға әрекеттенді. Алайда тәртіп сақшылары оны жедел қуып жетіп жолын кесті. Қазір жүргізушінің заңсыз әрекеті үшін үстінен қылмыстық іс қозғалып, тергеуге алынды. Қарсылық білдіргені блокпостан төтенше оқиғалар кезіндегі бағынбай өтіп кеткенін өзі қарсылық емес па? Ескерту жүргізілді, алайда сол ескертуге құлақ аспай, медработниктермен біздің полиция қызметкерлерінің өміріне кері қасиетін тигізгеннен кейін қуалалып тоқтатылып, полиция бөліміне жеткізілді. Карантин кезінде ай көмек орталығының жұмысы қыза түскені белгілі. Бүгінде мекеме мамандары тәулігіне 15 мың қоңырау қабылдап жатыр. Халықты дәл қазір қандай мәселе толғандырады? Бұл туралы Нұрсұлтан қалалық ай көмек мониторинг және жедел әрекет ету орталығы жетекшісінің орынбасары Берік Ахметовтен сұрап білсек. Берік мырза, қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Тұрғындарды ең алдымен сұрап алсақ, тұрғындарды жалпы қазіргі кезде қандай мәселе көбірек мазалайды? Саламатсыздар ма? Көбінесе енді азық-түлік себеті бойынша, әлеуметтік көмек бойынша және қаржылай көмек бойынша көп қоңырау шалынады. Ал мекеме мамандары төтенше режим талаптарына тез бейімделіп кете алды ма? Онлайн қызмет көрсету жалпы қаншалықты жолға қойылған? Бізге көп қоңырау шалынады, қандай ұйымдар жұмыс істейді, кімге рұқсат етілген, қай уақыттан қай уақытқа дейін жұмыс істей аламын деп біздің операторлар сол қоңырау шалушыларға кеңес береді. Ал егер де сіздердің құзырларыңызға жатпайтын мәселемен хабарласқан жағдайда қандай шара қабылдайсыздар? Біз ол сұрақты біздің ішкі жүйеге енгізіп, әкімдіктің оперативті штабына жібереміз сол сұрақты. Олар жедел түрде 1-2 сағаттың көлемінде жауабын дайындап, сол хабарласушымен кері байланыс ретінде хабарласады да жауабын береді. Жалпы қазір желдегі жүктеме қандай? Орталық бір дегенде қанша қоңырау қабылдауға қауқарлы? 120-ға жуық бізге қоңыраушылар кезекте тұра алады. Біз операторлардың санын 30-дан 50-62-ге дейін көбейттік осы коронавирус режимін енгізгеннен кейін. Жауабыңызға рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Нұрсұлтан қалалық ай көмек мониторинг және жедел әрекет ету орталығы жетекшісінің орынбасары Берік Ахметов. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде кейбір медицина мамандары тарапынан үстем ақыға қатысты өкпе наздар айтылып жатыр. Мәселен, Көкшетау қаласының жедел жәрдем қызметкерлері біз үстем ақыны аз алдық деп әлеуметтік желіде реніш білдіріп жатса, Ақмола облысына қарасты Целиноград ауданының алғашқы медициналық көмек мамандары бізге мүлдем бұйырмады деп налиды. Сонда оны кім алды, жалпы қаржы қалай бөлінеді? Тілшіміз Дамир Берікұлының материалы. Кабанбай, Ақмол, Софиевка. 4 входили, 3 также ездили и оказывали помощь. Мы также работали в карантинной зоне, мы также проходили через эти блокпосты, стояли часами и доказывали, что мы везем этого больного пациента. Әлеуметтік желіде тараған бұл видеода Целиноград аудандығы бірнеше елді мекеннің жедел жәрдем қызметкерлері осылай өздерінің реніштерін білдірді. Айтуларынша ақшаны бөлетіндер мамандарды алалап отыр. Себебі бәріміз бірдей қауіптің қақ ортасында жүрміз дейді олар. Хотелось бы узнать, почему такая несправедливость. Целиноградский район находится в эпицентре очага. Получается, в области занимает первое место по заболеваемости. Мәселенің мән-жайын облыстық денсаулық сақтау басқармасынан сұрап білдік. Жауапты мекеме өкілінің айтуынша, коронавируспен күресте кім тікелей еңбек етсе, олардың барлығына үстемақы тиісті көлемде төленгенін айтады. Оның ішінде целиноградтықтар да бар. Бірақ ол жұмыс істеген сағаты мен қауіптілік деңгейіне қарай есептеліп беріледі екен. Мәселен, 425 мың теңге жұмыс күндеріне бөлінеді. Соған сай маман қанша уақыт қауіпті жерде жұмыс істесе, соншалықты жалақысына қаржы қосылмақ. Целиноград ауданы бойынша 1 миллион 632-ді біз төленді. Бір дәрігер 149 мың, 11
фельдшер маманына, 1,2 миллион тенге, және 11-12 жүргізушіге 426 мың тенге төленді. Ережелерге сәйкес атқарылған уақыт бойынша төленді. Коронавирус инфекциясына қатысқан адамдарға төленді. Оның барлығы медкартада да, адис программасында да, шақырылып тұрулар барлығы жазулы, білесіздер, онлайн түрінде ғой барлығы. Сондықтан оның барлығы дәлелдеуге болады. Ал жалпы наурыз айындағы еңбегі үшін Ақмола облысында 529 медицина маманы үстемақы алыпты. Оларға бас аяғы 47 миллион теңге қаржы бөлінген. Аймақта бірінші санатқа облыстық туберкулезге қарсы диспансердегі инфекциялық бөлімшенің 44 маманы іліккен. Олар қазір қауіпті вирусқа шалдыққандарды емдеп жатқан қызметкерлер. Ал екінші және үшінші топтағылар провизорлық және стационарлық емдеу мекемелерінің дәрігерлері, медбикелері мен көлік жүргізушілері, арасында жедел жәрдем қызметінің мамандары да бар, дейді жауаптылар. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Еліміздің әскери теңіз күштері Ақтау қаласында дезинфекциялық жұмыстарын күшейтті. Санитарлық эпидемиологиялық шараларды қорғану киімдерін киген арнайы топ жүзеге асыруда. Теңізшілер күн сайын көшелерді, теңіз жағалауын, ойын алаңдарын, дүкен маңын залысыздандырады. Тұрғын үйлер мен әкімшілік ғимараттарын да тазалап жатыр. Ертінділер адам мен жануарлар үшін қауіпсіз, дейді мамандар. Әскери теңізшілер карантин кезіндегі тәртіпті сақтауға да көмектесуде. Полицейлермен бірге тәулік бойы халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде. Әскерлеріміз арнайы мамандықтан дайындалған, олар өздерінің кәсіби шеберлері деп айтсақ болады, қызметтерінің арнайы костюмдермен жабдықталған. Сонымен қатар арнайы құрылғылар, бұлар адамдарға, жануарларға қауіпсіз, тек микробтарды жояды. Елордада енгізілген карантин режимін елемей, талапқа бағынбай жатқан тұрғындар бар. Жалпы бүгінгі күнге дейін қанша құқық бұзушылық анықталды, және қала ішіндегі бүгінгі ахуал алғандай, бұл сұрақтарға дәл қазір студиямен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Гүлзия Нақыпқызы жауап береді. Гүлзия, сіз эфирдесіз. Рахмет, Марал. Біз қазір Тұран көшесінің бойында тұрмыз. Бұл жерде тіршілік қайнап жатыр деуге болады. Себебі толассыз жүріп жатқан көліктер көп. Байқап тұрған боларсыздар, видеода көрініп тұрған болу керек. Қазір көліктердің кептелісі бола бастады. Бұл кептеліс сағат 8-ден бастап болып жатыр. Полиция өкілдері әр көлікті жеке-жеке тоқтатып, құжаттарын әлі де тексеруде. Жұмысқа баратындарының анықтамаларын тексеріп жатыр. Көп адамдардан біздің сұрағанымыз бойынша дәріханаларға бара жатырмыз дейді, және де жұмысқа бара жатқан анықтамаларын да көрсетті. Және де бір адамның құқық бұзушылық жасағанының үстінен де түстік, оны сол жүргізушінің өзінен және полиция қызметкерінің өзінен де сұрап көрейік, сол кісілерге кезек берейік. Не үшін тоқтатып жатыр? Айтқан жоқ әлі не үшін тоқтатқан. Қазір патрульден өткенге регистрация бар, оң жаққа қарай тоқтамыз жарай ма? Жарайды. Сізде қандай да бір нарушение жасадыңыз деп айттым. Жасаған жоқ, мен патрульден келе жатырмын ғой. Қайда бара жатырсыз? Емханаға. Емханаға? Аха. Өзіңіз байқадыңыз, алдына қалай ДТП-ден кейін, ЖКО-дан кейін қалай майысқан бәрі алды. Енді ол кісі айтады, қазір СТО-лар ештеңке жұмыс жасамайды, сондықтан мен қалай жүрем? Сондай кезде айдауға болмайды. Ауырып тұрса да адам емхана. Жалпы алғанда карантин
Жалпы алғанда карантин кезінде қылмыс 34%-ке, ал жол көлік оқиғалар 76%-ке дейін төмендеген деген ақпарат бізде бар. Түрлі құқық бұзылшылығы үшін 2838 адам полиция бөліміне жеткізілген, және де оның 166-сы қамауға да алынған. Сондай-ақ, әкімдіктің коммуналдық тұрағына 588-ден аса көлік жеткізілген. Ол бүгінге дейінгі бағалар, және де мамандандырылған батальон командирінің орынбасары Тимур Тяқбаев менің қасымда тұр. Ол кісінің өзінен сұрап көрейік бүгінгі ахуалды. Тимур Мырза, жалпы қаладағы бүгінгі көліктің көптігі не себепті айтып өтіңізші? Көліктің себебі көптігі карантин режимін сақтамауда, халықтар соған қарамастан шығуда. Аптаның басынан қазір 10-ға жуық көлік шығып, қазір бүгінгі таңда 2 күн ішінде азайды. Енді карантин режимінде өзіңіз көріп отырғандай жұмыс атқарып жатырмыз, бәрін сирек базасына кіргізіп, анықтамалары бар көліктерді жіберіп жатырмыз, қалғандарын қайтарып жатырмыз. Енді жалпы бізге бір ақпарат бар, анықтама қағаздарын жаңа сіздердің басшыларыңыз айтып өтті, иә, анықтама қағаздарын 2-3 күннің ішінде мүлдем жоюымыз да мүмкін, себебі бізде уже барлық адамдар жөнінде ақпарат бар деп, соны айтып өтіңізші. Бізге әлі ондай тапсырма берілген жоқ, бірақ ондай 14 мыңға жуық автокөлік бізде сирек базасында тіркелген, оны біз көріп отырмыз. Оның ішінде қаланың тыныс тіршілігін қамтамасыз етуге арналған көліктер де бар, жұмысқа барып келушілер де бар. Олардың қозғалысын бәрін біз қадағалауға алып, 14 мыңнан жуық автокөлікті сирек патруль базасына кіргізіп енгізіп қойғанбыз. Оны бізге ары қарай тексеруінде қажеті жоқ, біз көріп отырамыз. Енді менің ұғуымша, енді адамдар белгілі бір анықтамасыз, жұмыс орнынан берілетін анықтамасыз да жүруге болады. Себебі полиция өкілі тоқтатып жатқан жағдайда планшеттерде барлық адамдардың нелері бар да, данылары? Жоқ, ондай жоқ. Бізде әкімшіліктің штаб құрылған, сол жерден олар рұқсаттамалар бар ғана жағдайда ғана жүруге рұқсат. Қалғандары тек қана өзінің тыныс тіршілігіне байланысты себеппен шығатындар бар, енді базарға, магазинге деген сияқты. Соларға рұқсат беріп жатырмыз енді, түсінушілікпен қарастырып. Қалғандарына рұқсат жоқ. Жақсы. Рахмет сізге көп-көп. Рахмет, Тимур Мырза. Марал, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Көліктердің толасы жүріп жатқанын көріп тұрған боларсыздар. Әлі де қала халқына, елорда жұртына ескертеміз. Үйлеріңізден шықпауларыңызды өтінеміз. Біз алдағы сағаттарда толығырақ айтатын боламыз. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Гүлзиям. Бүгінгі қала тіршілігімен таныстырған әріптесім Гүлзияна Қыпқызы. Қазір бізде арнамызда жарнама. Алыстамаңыздар.
Хабарымызды жақан жаңалықтармен жалғастырсақ. Германияда ланкестік әрекет ұйымдастырмақ болған Тәжікстанның 4 азаматы ұсталды. Тұтқындау Эссен және Дюссельдорф қалаларында жүрді. Полицияның мәлімдеуінше, олар Германиядағы ақштың екі әуе базасын аңдып түрлі мәліметтер жинаған. Ал науқастарды Ауғанстан мен Сириядағы Ирак және Левант ланкестік ұйымының екі жоғары шенді тұлғасынан алып келген. Қазір іске қатысты тергеу жүріп жатыр. Ақпарға қарағанда, бұл азаматтар Германияға босқын ретінде барған. Египетте тұрғындар карантинде үйде отырудың орнына көшеде ереулі ұйымдастырып жатыр. Алғашында шеру шағын қалаларда ғана өткен. Алайда енді наразылық толқыны ірі қалаларға да басылмай тұр. Ереулішілер карантин ережелерін жеңілдетуді, ақшаға тарыққандар жұмыс беруді талап етуде. Полицейлер әзірге наразы жұртқа қарсы жаза қолданып жатқан жоқ, керісінше коронавирусқа тексеруден өту үшін оларды ауруханаға жеткізіп жатыр. Бастапқыда жұрт шеруге шығып, бейбіт акция ұйымдастырған, алайда кейін наразылық күшейіп, тәртіпсіздікке ұласты. Мәселен, елдің солтүстігіндегі Гарбия провинциясының тұрғындары өңірге кіріп шығуға қойылған шектеуге қарсы бас көтерді. Жиналған жұрттың саны 100-ден асқан жоқ, бірақ оларды диалогқа шақыру мүмкін болмады. Ашуға булыққан адамдар ішіне азық-түлік салынған қораптардың бытышын шығарды. Ол тауарлар мұқтаж жандарға арналған болатын. Полицейлер онсыз да қиын жағдайда жүрген жұртқа түсіністікпен қарап жаза қолданып жатқан жоқ. Осы ретте ереушілер мен психологтар жұмыс істеуде. Алайда Каир, Хургада мен Луксор басшылығы ескерту жасады. Яғни тұрғындар тағы да ереуілге шықса, заңға сәйкес шара қолданылатынын айтты. Билік қазір бар күшігерін пандемиямен күреске жұмсап жатыр. Сондықтан вирустың өршуіне әкеп соқтыратын жағдайларға жол бермейді. Яғни кісі көп жиылатын шара өткізуге рұқсат жоқ. Карантинді қасақана бұзғандар 2000 долларға дейін айыппұл төлеуі мүмкін. Осыны естеріңізге саламыз. Жалпы соңғы тәулікте елде коронавирусты жұқтырудың 100-ден аса жаңа дерегі тіркелгенін сондықтан эпидемиологтар адам көп жиналатын шаралар бұл оқиғалардың санын 10 есеге дейін арттыруы мүмкін деп дабыл қағып отыр. Президент те халықты ақылға келуге шақырды. Ереуілдерді болдырмау үшін билік сәуірдің соңына дейін карантин ережелері мен әлеуметтік қолдау шарттары өзгеретінін айтты. Жансұлу Дүйсенәлі, Светлана Брахмит, Амр Мұрат, Хабар 24, Египет. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, Еуроодақ аумағында 944 мың адам коронавирус жұқтырып, 80 мыңнан астамы көз жұмды. Қазір еуропалық елдердің көбінде індеттің таралу қарқыны бәсеңдегенімен, дерт жұқтыру қаупі әлі де жоғары. Еурокомиссия одаққа мүше елдерге карантиннен біртіндеп шығу жөнінде өз нұсқауын ұсынды. Бұл шара бірнеше кезеңмен өтуі тиіс. Алғашында оқу орындары, кейін сауда орталықтары ашылады. Содан соң дәмханалар мен мейрамханалар саны шектелген қонақтарды қабылдауға болады. Тек осыдан кейін бұқаралық шаралар өткізуге рұқсат берілмек. Одан соң одаққа мүше елдер арасында, ал кейін сыртқы шекараларды ашу мәселесі қарастырылады. Еурокомиссия басшысы Урсула фон дер Ляйен Еврода коронавируспен күреске 3 триллион евро жұмсағанын атап өтті. That confinement containment measures can be lifted. Бұл карантин тәртібін алып тастау керек деген сөз емес. Біз тек шектеу шараларын біртіндеп жеңілдетуге шақырамыз. Ол үшін әрине вирустың таралуы едәуір азайғаны жөнінде эпидемиологиялық дәлел болуы тиіс. Екінші маңызды шарт денсаулық сақтау жүйесінің мүмкіндігін арттыру керек. Сондай-ақ ауырған адамдардың жағдайы үнемі бақылауда болғаны дұрыс. Данияда коронавирус жұқтырғандардың саны азайып, елде балабақшалар мен мектептердің бастауыш сыныптары жұмыс істей бастады. Осыған байланысты билік бүлдіршіндерді қорғаудың жаңа талаптарын енгізіп, шектеу шараларын жеңілдетуді қолға алған. Айта кетейік, Дания коронавирус тіркеле саласымен алғаш болып көрші мемлекеттермен шекарасын жауып, шектеу шараларын енгізген елдің бірі. Осылайша індеттің кеңінен таралуына тосқауыл қойды. Қазірге дейін бұл елде COVID-19-ды жұқтырғандар саны 6600-ден асады. Дерттен 300-дей науқас қайтыс болды. Жаңа Зеландияда коронавирусқа байланысты министрлердің жалақысы 20%-ке қысқарады. Бұл туралы осы елдің премьер-министрі Джасинда Ардерн мәлімдеді. Оның айтуынша, мұндай шешім індеттен көптеген адамның жұмысынан айырылып, табысының жаппай қысқаруы түрткі болған. Айта кетейік, қазір Жаңа Зеландияда COVID-19-ды жұқтырғандардың саны 1400-ге жуықтады. Олардың жартысынан көбі жазылып шықты.
Пандемия Ұлыбритания экономикасына ауыр соққы болмақ. Біркен корольдіктегі жұмыссыздар саны ұлғайып, 3 миллион 400 мыңға жетет деген болжам бар. Бұл туралы бюджеттік жауапкершілік мәселелері бойынша басқарма өкілдерінің баяндамасында айтылды. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Бұл бұйымдарға төсек орын жабдықтарына және сыйлықтарға арнайы тапсырыс бойынша кестеттігуге машықтанған лондондық компания. Қазір жалғыз тігін машинасы ғана жұмыс істеп тұр. Шағын бизнес иесі тапсырыстардың азайғандығын айтады. Бизнестегі тоқырау бүкіл Біріккен Корольдік төңірегінде байқалады. Қаржы сарапшыларының пайымдауынша, егер локдаун тағы 3 айға сәуірден маусымға дейін созылатын болса, ел экономикасы 35%-ке дейін құлдырамақ. Бұл жағдайдың қанша уақытқа созылатынын білгенімізде жұмысымызды жобалап, дедлайнға дайын болар едік. Бірақ белгісіздік жоспар құруымызға кедергі келтіріп тұр. Не болатынын және қанша уақытқа созылатындығын біз білмейміз. Ұлыбритания ішкі жалпы өнім көлемі бойынша әлемнің 10-шы экономикасы саналады. Мемлекет банктік сақтандыру, брокерлік, консультативтік және басқа да қызметтердің әлемдік экспортының 10%-ын қамтамасыз етеді. Сонымен қатар тау-кен өндірісі және өңдеу өнеркәсібі ерекше дамыған. Бірақ пандемияға байланысты әлемнің ірі экономикасына тықыр таянуы әбден мүмкін. Қиын заман туды, және ол жалғаса бермек. Бұған дейін айтқанымдай, біз әрбір бизнеспен үй қожалығына қорған бола алмаймыз. Бірақ біз бұл дағдарысқа британиялық халықпен бизнестің еңбек қорлығымен жасампаздығына негізделген кінәратсыз экономикамен келдік. Бұл экономикалық қиындықтар айтарлықтай болғанымен уақытша екендігіне сенемін. Бірінші және екінші дүниежүзілік соғыс, испан тұмауы, ұлы тоқырау және әлемдік қаржы дағдарысы. Экономикалық тұрғыда коронавирус бұлардың барлығынан асып түсіп, ауыр зардап әкелуі мүмкін. Дағдарыс кезінде жұмыс орындарының кемуі заңдылық. Бюджеттік жауапкершілік мәселелер бойынша басқарманың болжамына сәйкес жұмыссыздар саны 2 миллион адамға артады. Яғни 3 ай локдаун ішінде 10 адамның біреуі күнкөріс көзінсіз қалады деген сөз. Сарапшылар мұндай жағдай экономика қалпына келгеннен кейін де жалғасуы мүмкін деп отыр. Ғалымжан Қарманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Жапония билігі коронавирустан әр азаматқа көмек ретінде 100 мың йен, яғни 930 доллардан беруді қарастырып жатыр. Шара биылғы жылдың бюджетіне өзгертулер бекітілген соң талқыланады. Бұл туралы осы елдің министрлер кабинетінің бас хатшысы Йосихидзе Суга мәлімдеді. Ұсынысты Камейда партиясы жасаған. Мақсат – індеттен туындаған экономикалық дағдарыстың салдарымен күресу. Әте кетейік, Жапонияның биылғы жылғы бюджеті 947 миллиард долларды құрайды. Ал оның басым бөлігін әлеуметтік қамсыздандыру саласына жұмсау қарастырылған. Коронавирус эпидемиясының ошағы саналатын Қытайдың Ухань қаласындағы дала госпиталі жабылады. 1,5 мың адамға арналған емхана 8 ақпанда ашылған болатын. Госпитальді тұрғызуға 10 күндей уақыт кеткен. Мұнда негізінен қарт кісілер мен жағдай өте ауыр тұрғындар емделді. Алайда қазір эпидемиологиялық ахуал жақсарып, науқастар саны азайған. Осыған орай өңірлерден көмекке келген дәрігерлердің соңғы тобы үйлеріне қайтты. Жалпы соңғы мәлімет бойынша қазір шаһарда коронавирус жұқтырған 179 адам ем қабылдап жатыр. 57 науқастың жағдайы әлі де ауыр. Осыдан бір жыл бұрын Франциядағы әйкілі Нотр-Дам-де-Пари шіркеуі өртенген болатын. Қайғылы оқиғадан кейін оның қоңыраулары алғаш рет дабыл қақты. Жалпы Франция тарихында маңызды оқиғалар барысында шіркеу қоңырауының соғылуы дәстүрге айналған. Осы жолы көптен күткен қоңыраудың үніне жергілікті халықтың қошеметі қосылды. Осылайша Париж тұрғындары коронавируспен күресте алдыңғы шепте жүрген дәрігерлерге де алғысын білдірді. Француз жұрты үшін бұл шараның маңыздылығы сонша, тіпті карантин тәртібіне қарамастан шіркеу алдына жиналғандар көп болды. Ал тәртіп сақшылары бұған түсіністікпен қарап, жақын маңда тұратындарға жаза қолданбаған. Айта кетейік, шіркеудің өзі толық жөндеу жұмысынан өткен жоқ, әлі де болса апаттық жағдайда. Коронавирус пандемиясы басталғалы жұмыс тоқтап тұр. Ғимараттың кейбір аумағына кіру қауіпті болғандықтан зерттеу жұмыстары роботтардың көмегімен атқарылып жатыр. Ел президенті Эммануэль Макрон алдағы 5 жылда жөндеу жұмыстары аяқталатынына сенімді.
И aujourd'hui, on est tellement heureux. Қуанышымызда шек жоқ. Нотр-Дамның өз орнында тұрғанын көру біз үшін бақыт. Қоңыраудың соғылғанын жақсылыққа балаймыз. Тарихта бұл дабыл арқылы жағымды не жағымсыз хабар таратылған болатын. Бүгінгі шараны алаңсыз бақытты күндеріміз әлі алда деген ниетпен қабылдап отырмыз. Енді шетел баспасөз беттерінде жарияланған маңызды мақалаларға шолу. Арнамыздан алыстамаңыздар. ОПЕК плюс ұйымы тарихи келісімге қол жеткізсе де мұнай бағасының құлдырауын тоқтаталмауы мүмкін деп жазады Дер Стандарт газетінің тілшісі Андре Баллен. Мұнай өндіретін мемлекеттер нарықтағы жағдайды нашарлатуға жол бермеу үшін мұнай өндірісін бұрын соңды болмаған деңгейде қысқартуға келісті. Мамыр мен маусым айларында қара алтын өндірісі тәулігіне 9,7 миллион баррельге, ал жыл соңына таман тәулігіне 7,7 миллион баррельге азаяды деп жазады австриялық басылымның тілшісі. Автордың дерегінше, бұл мәміледен Ресей мен Сауд Арабиясы шаш етектен шығынға батады. Өйткені өндірістің 2,5 миллион баррельге дейін азаюы оларға ауыр тимек. Андре Баллен, Ресейдің есеп палатасының басшысы Алексей Кудриннің мәлімдемесін осы сөзіне мысал ретінде келтіреді. Кудрин елдің ішкі жалпы өнімі кемінде 5%-ке төмендейтінін болжаған еді. Мұнай өндіретін елдер үшін ең басты қиындық бұл келісім қаралтын бағасының 30 доллардан жоғары боларына кепілдік бермейді. Ал мұнай тұтынатын еуропалықтар бағаның қымбаттауына мүдделі емес. Коронавирустың салдарынан әлемде қара алтынның қажеттілігі шамамен 20 миллион баррельге азайды. Болашақта кезгелген эпидемия экономиканың дамуына пайдасын тигізеді. Мұндай тосын пікірді немістің Die Deutsche Zeitung басылымынан оқи аласыздар. Мақала авторы Николаус Пипер 1332 жылы Еуропа халқының үштен бірін жалмаған оба індетін мысал ретінде келтіреді. Осы нәубеттен кейін экономиканың әлсірегені соншалық ел есін жия алмады. Өйткені ауыр кеселдің тырнағына алғаш іліккендер жұмысқа жарамды жастар болатын. Алайда уақыт өте келе аурудан аман қалғандардың өмірі айтарлықтай жеңілдеді. Осылайша Еуропа елдерінің экономикасы тез дами бастады. Ал өнеркәсібі қалыптаспаған орта ғасырлардағы мұндай ауыртпалықтың зардабы өркендеген ауыл шаруашылығының арқасында сезілмеді, деп жазады журналист. Ол Еуропадағы инфляция 1360 жылдан 1460 жылға дейін төмендеді деген тарихшы Пауль Шмельцингтің пікірінде ескеріпті. Осылайша бағаның өсуі тоқтап, тұрғындардың көңілі орнына түсті. Оба сонымен қатар тұтыну үрдісіне де әсер етіп, халық өмірден барынша ләззат алуға ұмтыла бастады. Кейбір зерттеушілердің дерегінше, қымбат бұйымдарға қызығушылық қайта өрлеу кезеңі мен орта ғасырларға да әсер еткен көрінеді. Ауа тазарғанымен қоқыс азаймады. Дагенс Нухеттер газеті дағдарыс кезіндегі қазіргі қоғамның аласапыран өмірі қалай өзгергеніне талдау жасапты. Ең алдымен жолдағы қарбалас қозғалыстың азайғаны айқын білінді. Өндіріс тоқтағаннан кейін ауа да тазара бастады. Егер бұл үрдіс әлі бірнеше айға жалғасса, ауа сапасының жақсаруына байланысты осы кезеңдегі мезгілсіз өлім-жітім 10-20%-ке азаяды, дейді Стокгольм университетінің сарапшылары. Еуропаның басқа аумақтарында жүргізілген зерттеулерде осындай оңды құбылыс орнағанын дәлелдеп берді. Мысалы, Барселона, Мадрид және Лиссабон қалаларында ауадағы азот оксидінің үлесі шамамен 50%-ке, Миланда 24%-ке, Римде 35%-ке азайған, деп жазады басылым. Дегенмен келеңсіз көріністерде жоқ емес, оның алғашқысы көп елде алкогольді ішімдіктер саудасының қарқын алғаны. Сонымен қатар керексіз қоқыс үйінділерінің көбейіп де көңіл қынжылтып отыр. Еуропадағы қайта өңдеу стансалары тұрмыстық қалдықтардың әдеттегіден күрт көбейгенін айтуда, деп жазады басылым. Босқа өтпесін. Әлеуметтік желі қолданушылары карантинге қамалса да, зерікпеудің амалын ойлап тауыпты. Бүгінде бұл бастаманы әлемнің әр түкпіріндегі азаматтар қызу қолдап отыр. Үйінде оңаша қалған адамдар әлемдік деңгейдегі живопис жауһарларын қайтадан жаңғыртып жатыр. Өздерінің талантты екендігін дәлелдеген өнерлі жандар тұрмыстық заттарды да кәдеге асыруды үйренген. Осындай ерекше шығармалардың суретін француздық Фигаро басылымынан көруге болады. Қылғалам шебер
қызметкерлері қолына түскен заттарды құрал қылып, жақын жандар мен тіпті үй жануарларын да сәтті пайдаланып жатыр. Бірақ фотошоп қолданбайды. Фигаро басылымының тілшісі дарынды жандардың креативтілігіне тәнті болғанын жасырмайды. Мысалы, Ван Гогтың картинасын қайта жаңғыртқан шебер спаниелді құлағы кесілген адамға айналдырып жіберіпті. Ал мынау француз суретшісі Анри Матистің «Би» деп аталатын картинасы. Карантин мерзімі ұзартылған сайын бұл флешмобқа қатысушылар саны артып келеді. Хабарымызды жалғастырамыз. Елде науқастар саны 1295-ке жетті. Тізімнің басында Алматы тұр. Ондағы науқастар саны 380. Одан кейінгі Нұр-Сұлтан қаласында 297, ал өңірлердің ішінде ең көп науқас Қызылорда облысында тіркелген. Онда 127 адам дертке шалдықты, ал ел бойынша сауығып шыққандар саны 240, өкінішке қарай 16 науқас көз жұмды. Елімізге Қытайдан келген дәрігерлер Қарағанды қаласына барды. Мамандар әріптестерімен тәжірибе алмасып, аса ауыр жағдайдағы пациенттерді емдеу бойынша жетістіктермен бөлісті. Үш күндік кездесу аясында науқастармен онлайн режимде тілдесу жоспарланған. Онға жуық маманның ішінде Уханьдағы ахуалдың бел ортасында жүріп жұмыс істегендер де бар. Сапар аясында шетелдік дәрігерлер Қарағандыда жақын арада ашылатын тек COVID-19 инфекциясын жұқтырған науқастарға арналған 120 орындық аурухананы да аралап көрмек. Алғашқы күннің өзінде қытайлық мамандар бірқатар олқылықтар байқалғанын айтады. Қазақстанның науқастарды емдеу тәсілі халықаралық стандарттарға сай. Біз тек бірқатар олқылыған қардық. Атап айтсақ, науқастарды қабылдау бір ғана дәліз бойынша жүргізілген. Негізінде екі дәліз болғаны дұрыс. Біріншісі дәрігерлерге арналса, екіншісі келушілер үшін. Осыдан 2 ай бұрын ауру алғаш тап бергенде Қытайда осы кемшіліктерге жол берген болатын. Кейін кезең-кезеңмен олқылықтың орнын толтырдық. Аурумен арпалыста емдеуден гөрі алдын алған маңызды. Сондықтан тұрғындардың тәртіпке бойынсынып оқшаланғаны дұрыс. Өскеменде арнайы рұқсат құжатпен жүру ережесін сақтауға байланысты түсіндіру жұмыстары аяқталды. Екі аптадан бері полицейлер тұрғындарға тек ескерту жазап келді. Енді бұдан былай тәртіпті босаңдатуға жол берілмейді. Яғни шектеу шаралары кезінде рұқсат қағазын заңсыз алып жүргендерге қатысты әкімшілік хаттама толтырылып сотқа жолданады. Осыған орай полиция қызметкерлері жасыл және қызыл түсті рұқсат қағаздарын тексерген бір сағат ішінде 5 тәртіп бұзушылық анықталды. Олардың арасында рұқсатнаманы дұрыс тіркемеу немесе өз атында бола тұра оны басқа біреуге қолдануға беру, тіпті арнай рұқсат парағын қолдан жасап алғандар да кездесті. Сонымен қатар такси қызметі де бұл уақытта қатаң бақылауда. То есть согласно правил перевозки пассажиров и багажа. Такси қызметінде сақтық шаралары сақталуын қадағалаймыз. Мәселен, көлікке такси белгісі болу керек. Сонымен қатар бос журналы толтырылуы шарт. Оны тиісті уәкілетті органға тіркеп, оған әрбір тасымал алдында медициналық маманның және механиктің белгісі қойылады. Тек содан соң ғана жолаушы тасымалына кірісе алады. Мінекей, біз жаңа ғана бір такси жүргізушісінің рұқсатнамасын тәркіледік. Өйткені онда қажетті белгілер болмаған. Карантинге жабылған Павлодар қаласының маңайындағы блок пекеттердің жұмысы біртіндеп реттеліп келеді. Таңертең ерте немесе кешке қарай көлік нөпірінің көбейгені болмаса, бұрынғыда кептеліс жоқ. Павлодар-Нұр-Сұлтан тас жолының бойындағы номер 2-ші карантиндік бекеттен екі бағыт бойынша тәулігіне 1000-нан астам көлік өтеді. Дәрігерлер жүргізушілердің дене қызуын көліктен шықпай-ақ өлшейді. Қалаға кіріп шығу үшін құжаттары жіті тексеріледі. Облыс орталығы карантинге жабылған 3 күнде жол бойында өрескел заң бұзу оқиғалары тіркелмепті. Жолаушылардың денсаулығы сыр берген жағдайларда кездеспеген. Бір ауысымда 20 адам жұмыс істейді. Оларға қажетті жағдайдың бәрі қарастырылған. Блок бекет қызметкерлері карантин аяқталғанға дейін отбасыларынан оқшауландырылған. Естеріңізге сала кетсек, Павлодар облысында коронавирус жұқтырған 11 науқас емделіп жатыр. Көп қабатты 4 үй карантинге жабылып, тұрғындары COVID-19 инфекциясына тексеруден өтті. Алынған сынамалар теріс нәтиже көрсетті. Қалада сақтық шаралары күшейтіліп жатыр. Ал
В данном направлении. Бұл республикалық трассаның көлік қозғалысы ең көп бөлігі болып саналады. Солтүстік аймақтарды елордамен жағалайтын күре жол. Екі бағыт бойынша шамамен күніне 1000-нан астам көлік өтеді. Штаттық кестеге сай қабылданған адамдардың бәрі жұмыс істеп жатыр. Көлік ағыны өте көп. Бізде еңбек күші жеткілікті. Жұмыс өз деңгейінде ұйымдастырылған. Для нас любой пациент. Біз үшін барлық пациент қауіпті болып саналады. Сондықтан кез келген науқасқа ауру жұқтырушы деп қараймыз. Үстіміздегі қорғаныс киімдерін өздеріңіз көріп тұрсыздар. Ол көзімізді қорғайтын көзілдірік, бетперде мен қолғап. Жүргізушілердің температурасын өлшеген кезде аса еңкеймеуге тырысамыз. Бұл жерде қашықтық сақтаудың маңызы зор. Адамдар осынау күрделі шақта өздерін оқшаулағандары жөн. Орал қаласының маңында 176 саяжай серіктестігі бар. Онда 18 мың адам тұрақты мекен етеді. Карантин жағдайында олар шаһарға арнайы рұқсат қағазбен ғана кіріп шыға алады. Ал бау-бақша өсірем деген қала тұрғындарының саяжайға тек демалыс күндері баруларына болады. Облыс орталығын көкөніспен қамтамасыз етуші жасыл белдеудің жұмысына шектеу шаралары қаншалықты әсер етпек? Тілшіміз айтып берсін. Саяжай серіктестерінің бірінің төрағасы Андрей Байтсов бірнеше жыл бұрын қолда бар құрылыс материалдарын жылыжай салыпты. Ішіне жылу жүргізіпті. Қазір кезекті маусымға қызу әзірленіп жатыр. Қажетті тұқым мен топырақты, құрал жабдықты жылдың басында сатып алған екен. Сажать начал в декабре месяце. Мен электр шамдарының жарығымен түрлі көкөністі желтоқсан айында егуді бастадым. Бұрыш пен баклажанды ақпанда отырғыздым. Сонда тамыз айына дейін өнім алуға болады. Енді екі аптадан соң бұл дақылдарды ашық жерге ауыстырып егуге болады. Барлығы 15 мыңдай гүл мен 50 мың түп көкөніс. Биыл өскіндерге сұраныс аса жоғары дейді Андрей. Өйткені ешкімде бұрынғыдай тауарды шекарадан өткізіп шеттен әкеле алмайды. Мамандандырылған дүкендер мен базарларда жабық. Это довольно-таки. Осы мәселеге байланысты бірқатар қиындықтар туындап отыр. Көптеген қала тұрғындары, соның ішінде саяжайшылар, өскіндерді қайдан аларын әлі білмей жүр. Көкөніс пен түрлі дақылдардың тұқымдары да тапшы. Көктемнің әр күні жылға азық. Орал өңірінде биыл жаз ерте шықты. Топырақты қопсытып, бау-бақша жұмыстарына кірісіп кеткен жер иелерін тағы бір толғандырар жайт саяжайға жету мәселесі. Өйткені қала маңына қатынайтын қоғамдық көлік тоқтаған. Ал зейнеткерлердің басым бөлігінде жеке көлік жоқ. Негізгі логика. Сенбі жексенбі күндері ғана саяжайға баруға болады деп жатыр. Сол күндері қоғамдық көлік жүреді. Мен бұл жерде еш логика көріп тұрған жоқпын. Екі күнде ғана адамдарды автобусқа толтырып, тиеп тасыған жөн бе? Және бау-бақшаны суару күту жұмыстары аптаның ортасында да қажет. Соның бәрін тыңғылықты ойластырғандарын қалаймыз. Орал қаласында 40 мыңдай тұрғын маусым кезінде бау-бақша өсірумен шұғылданады екен. Олар өндірген өніммен өздерін қамтып қана қоймай, артылғанын саудаға шығарады. Азық-түлік қауіпсіздігіне қосар үлесі де қомақты. Сол себепті саяжай иелері қазіргі түйінді мәселелердің мезгілінде оң шешілгенін қалайды. Батыс қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24. Жамбыл облысында Құлан ауылдық округінің әкімі қызметінен қуылуы мүмкін. Ол мемлекеттік сатып алу кезінде еліне тиесілі компаниямен 23 миллион теңгеге келісім шарт жасасқан. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті берген мәліметке сәйкес, әкім бұл әрекетін бір емес 11 рет қайталаған. Бастапқыда оған қатысты жымқыру дерегі бойынша қылмыстық іс тіркеліп, сотта қаралғанымен оның әрекетінде қылмыстық құрамның болмауына байланысты іс тоқтатылған көрінеді. Алайда тексеріс жүргізген мамандар мемлекеттік қызметке кір келтіретін әрекеттің бар екенін анықтады. Мемлекеттік сатып алу заңымен көп жеңілдіктер берген ауылдық округтің әкімдеріне. Бірақ алайда бана өзіңіз көріп отырғандай, кей жерде осы ауылдық округтің әкімдері мүдделі хақтықсына жол береді, өздерінің туыстарымен келісімшарт жасап тастады. Ауылдық округтің әкімі бұл жерде мемлекеттік қызмет туралы заңының 50-ші бабын бұзып отыр. Бұл жерде өзінің қызметін асыра пайдалану. Шығыс Қазақстан облысында құрғақ шөптің өртену деректері жиі тіркеле бастады. Тіпті құтқарушыларға қазір бұндай мәлімет күнделікті түсетін болған. Мәселен, бірнеше күн бұрын Күленов атындағы кентте 200 шаршы метр жер өртенсе, Радужный кентінде 4,5 гектар аумақты қызыл жалын шарпыған. Өрт сөндірушілердің айтуынша, бұған көбінесе тұрғындардың салғырттығы ықпал етіп отыр. Өйткені кейбір адамдар сенбілік өткізген соң жиналған күл қоқысты өртеп, соңынан толық өшірмей кетеді. Сондықтан мамандар саяжайларды аралап рейд өткізді. Көп ұзамай ешбір қауіпсіздік ережелерін ескерместен есік алдында от жағып жатқандар да кездесті. Әзірше оларға ескерту жасалды. Алайда қайталанса, үш айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл белгіленуі мүмкін. Жалпы саяжайдан тілсіз жау шыға қалса, ол жерге жету де оңай емес дейді құтқарушылар. Қазіргі уақытта шөптің құрғақтығына байланысты тәулігіне 20-дан аса қала бойынша өртке шығып тұрамыз.
шоптың құрғақтығы болғандықтан өрттің шарпу өсіуіде үлкен болғандықтан кейде жылдам өшіруге тұрсамыз. Осындай саяжай бағындағы жолдардың тарлықтығына байланысты өрт автокөлігімен кіріп шығуда кейде қиындық тудырады. Коронавирустың кесірінен жұмыр жердегі барлық жарыс біткеннің бәрі тоқтады. Қауіпті індетті жұқтырғандар қатарында кәсіби спортшылар да көп. Италияда бірнеше футбол командасы карантинге жабылса, ақшта баскетболшылардың вирусқа шалдыққаны анықталды. Қазір сау спортшылар үй жайында жаттықса, кейбірі коронавируспен күресіп жатыр. Коронавирусты қарттар мен дерт бар науқастар жиі жұқтырады деген түсінік бар. Алайда дені сау, тұрақты түрде спортпен шұғылданатын атлеттерде қауіпті індеттен құтыла алмайды. Қазіргі таңда індетке шалдыққандар тізімінде жастар да, кәсіби спортшылар да жетерлік. Вирустың кесірінен бұқаралық іс-шаралар тоқтатылды. Жарыстар көрерменсіз өтті. Бірақ COVID-19 індетін жұқтырғандар көбеймесе азайған жоқ. Әлем бойынша 100-ге тарта футболшы осы індетке шалдықты. Олардың басым бөлігі Италияда карантинде жатыр. Арасында Ювентустың атақты шабуылшысы Пауло Дибала да бар. 26 жастағы футболшы коронавирустан жазылып шықты. Мен қатты қорықтым. Жаттығуда тыныс алуым қиындап, шаршай бастадым. Бір жағынан жөтел қысты. Әлсіздікте пайда болды. Тегін вирус емес екенін сезіндім. Сондықтан үйде отыруға кеңес беремін, дейді Дибала. Англияның Астон Вилла командасының қақпашысы Пепе Рейна да індет жұқтырды. Испан жігіті коронавирус өміріндегі ең қиын кезең болғанын айтады. Футболшы тыныс алуда қиындық көргенін, қатты үрейленгенін тілге тиек етті. Ұлттық баскетбол қауымдастығында өнер көрсететін Руди Гобер лигада алғашқылардың бірі болып індет жұқтырды. Осы жағдайға байланысты ақш чемпионаты тоқтатылды. Баскетболшы өмірінің қиын кездері артта қалғанын, қазір қал ахуалы жақсы екенін мәлімдеді. Гобер коронавирустың кесірінен командаластарымен арадағы қарым-қатынасы нашарлағанын айтады. Спортшы бұған дейін індет жайлы ескертулерді елемей баспасөз мәслихатында микрофонды қолымен ұстаған еді. Hey, what's up everyone? It's Rudy Gobert. Мен сіздерге хал жағдайымның жақсы екенін хабарлаймын. Маған қолдау көрсеткен барлық жанға алғысымды білдіремін. Сіздердің жылы лебіздеріңіз маған күш-қуат берді. Күн сайын өзімді жақсы сезіне бастадым. Юта мен Оклахома Ситидің дәрігерлердің арқасында денсаулығым түзелді. Ақ халатты абзал жандарға басымды ием. Індеттен қайтыс болғандар да бар. Коронавирус спорт саласында еңбек еткен мамандардың да өмірін қиды. Испанияда әуесқой команданың жаттықтырушысы Франциско Гарсия небәрі 21 жасында жарық дүниемен қош айтысты. Қазір індет жұқтырғандар қатарында дені сау азаматтар көп. Мысалы, салауатты өмір салтын ұстанатын жандар мен спортшылар да вирусқа шалдықты. Жастардың өзі індетті ауыр қабылдауда. Сондықтан коронавирус кез келген адамға жұғуы мүмкін. Пандемия жағдайында бәрімізде сақ болуымыз керек. Спорт дәрігерлері коронавирусқа шалдыққан атлеттердің нәтижесі төмендеуі мүмкін екенін айтады. Індеттен емделіп шыққан спортшылар үшін арнайы жаттығу жүйесін бекіту керек. Себебі тыныс алуы қиындаған адам бірден жоғары жетістіктерге жете алмайды. Сондықтан қазір кез келген адам оқшауланып, індеттен сақтанғаны дұрыс. Қанат Базылханов, хабар 24. Ұлыбританияда Формула 1 командасы коронавирус пандемиясымен күресте өз үлесін қосуда. Мерседес Алпаут компаниясының инженерлері медицина ғалымдарымен бірлесе отырып, бір аптаның ішінде COVID-19 дертіне шалдыққан науқастар үшін өкпені жасанды желдету аппаратын жасап шығарған. Аппараттың алғашқы 100 данасы клиникалық сынамадан өту үшін бірнеше ауруханаға жіберілді. Алға қойған жоспар сәтті жүзеге асса, Пейтлин Проджект жобасына кіретін 7 компания бірлесе отырып, күніне 1000 аппарат шығармақ ниетте. Мамандардың айтуынша, дәл осындай құрылғылар бүгінде Қытай мен Италияда қолданылып келеді. Олардың арқасында дімкәш жандардың көбі интенсивті терапия бөліміне түспей сауығып жатыр. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.